Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер. Бүгін біз Шубарсу өзенінің жанына келдік. Азын-аулақ майда балық ұстап алсақ деген үмітпен, және өзімізбен бірге калифорниялық шұбалшандарды ала келдік. Бүгінгі тақырып қорқыныштарды қалай жеңеміз, немесе қандай қорқыныштар бар, қандай жағдай тәуекел жасау керек, сол жайында әңгіме болады. Ең алғашқы қорқыныштардың бірі бұл 150 мың теңгені салып, кейін соны шығарып аламыз ба деген қорқыныш. 150 мың теңгелік қорқыныш деп айтамын мен өзім. Қазір сөзін ашығы керек, шұбалшандар бағасы арзандады. 150 емес, 120 мың теңге деп квадратын сатып жатыр. Банан коробкамыз 15 мың теңге, 12 мың теңге, 10 мың теңге деп әр жерде өңірлерге байланысты бағалар әртүрлі болып жатыр. Сол себепті сіздер бір квадрат емес, бір коробкадан да бастаса болады. Бір коробкаңыз 3 айдан кейін бір квадрат болады, одан кейін 3 айдан кейін тағы не болады? Уже 10 квадрат болады. Шұбалшандардың ең тез көбеюі негізі 3 айдан кейін 10 еселеу емес, ай сайын 2 еселеп отыру екен. Мысалға, геометриялық прогрессия деп айтаймыз. Шұбалшандарға қанша көп еркіндік беретін болсаңыздар, олар соғұрлым тез өседі. Бір коробка емес, бір 2 коробкаңыз, мысалға, банан коробкамен. Жалпы бұған кәсіп ретінде қарау керек шұбалшанға. Биогумус өндіріп, жерді құнарландырып, егіс мол өнім алуға және өз жағдайымызды түзілуге пайдамыз тиеді, елге, халыққа пайдамыз тиеді. Екінші қорқыныш бұл саталам ба, сатамайым ба деген қорқыныш биогумусты. Әрине ол сезонмен бізде. Биогумустың спрос деп айтамыз. Теплицалар егетін кезде, және поляларда қауын қарбыз егетін кезде, сонда өте үлкен спрос болады. Мысалы, қазір шілденің ортасы, биогумусқа спрос айтарлықтай жоқ. Енді ақшасы барлар қазірде закупка қылып алу мүмкін. Арзан бағада, мысалға, арзан болғанда оптовый ценамен жаңағыдай заготовка жасап, биогумусты сатып алу мүмкін. Ол үшін бізде биогумус болу керек. Биогумус болу үшін бізде әжептәуір квадрат шұбалшан болу керек. Жаңағы шұбалшанның өзін сатып бизнес қылам дейтін болсаңыздар, өте қателесесіздер. Себебі бұл жаңағы күнделікті жеп жататын нан емес. Мысалға, күнделікті тұтынушыларға сатылатын товар емес. Сондықтан шұбалшанды сатып біз пайдаға келтіреміз деп, оған немізді қоймау керек, біз назарымызды. Сол биогумус өңдеу керек біз. Биогумусты жаңағыдай әжептәуір кубометр биогумус өндіріп қоятын болсақ, әрине уақыт келе бізде не болады? Клиенттер алып кетеді, өзімізді реклама жасаймыз, басқа қыламыз, жаңағыдай ойлайық, сол жерлерге жарнамалайтын болсақ, биогумусты клиенттер алып кететін болады. Ештеңе жасамағаннан көрі, сондай биогумус өндіруге болады. Соғұрлым уақытымыз өтіп жатыр, өміріміз өтіп жатыр. Өмір ағын су дейді ғой, мысалға. Өмірді, уақытты тоқтатып қоя алмаймыз біз. Сол уақытты біз пайдалы биогумус өндіруге бағыттасақ болады. Бұл өліп қалатын кәсіп емес, бұның болашағы өте үлкен. Қазір бізде кооперативтер құралып жатыр, құдай қаласа, сол биогумусты қабылдайтын және жаңағы лабораториялар сондай ашылайын деп жатыр, құдай қаласа. Енді бұл келешектің еншісінде, әрине, соған енді
сол күндерге жете берейік. Тағы бір қорқыныштың бір түрі, сиырдың көңі болады, басқа көң болады. Біз ауламызда жаңағыдай оны иісінен сескенетін жағдай бар, әрине. Көршілер бар, басқа бар. Жаңағыдай ыңғайсыз жағдай болып қала ма деген қорқыныш. Өте орынды қорқыныш, себебі ол расында да иісі өте бар. Көңді үйге свежий күйінде алып келген жағдайда өте айтайын жағымсыз. Жаздың күні әсіресе көбісі далада жатады. Ол проблеманы шешу үшін енді келешекте мен ойлаймын, әр ауыл аймақта жаңағыдай сепаратор деп айтамыз. Сондай көңді жуып, сепаратордан өткізіп, құрғақ күйінде жасайтын бір аппарат бар. Соны келешекте әр ауылда, болмаса аймақта сондай көңді алып келіп, соны жуып бір жерде сепаратордан өткізетін болса, өте тамаша болар еді деген өзімде ой қалыптасып тұр. Осы қазір видеоның арасында сол сепаратор не екенін көретін боласыздар. Осының арасына, видеоның арасына қоятын боламын. Мінекей. Сол қорқыныш жаңағыдай сейілетін еді. Көп адамдар жаңағыдай мысалға барады да, сол жуылған көңді мысалға айтады, маған бір КамАЗ керек, болмаса жаңағыдай бір ЗИЛ керек деп алып кететін жағдай болса, бір өте тамаша болар еді деп ойлаймын. Төртінші қорқыныш не? Төртінші қорқыныш жаңағыдай, егер мен күнделікті суғармайтын болсам, мысалға, бүгін ұмытып кетсем, шұбалшандар өліп қалады деген. Жоқ, олай болмайды. Егер де сіз қандай да бір себептермен шұбалшанды бүгін суғармайтын болсаңыз, оған ештеңе қылмайды. Арадан ертесіне де суғармасаңыз, оған ештеңе болмайды. Енді 10-15 күнге жеткізбеу керек, әрине. Ләжі болса күнделікті мысалға суғарып тұру керек. 3 күн ара кейде болып қалады. Өзім басымнан болып жатыр сондай. Сол кездерде суғарып қоямын. Шұбалшандарға ешқандай стрессті жағдай болып атқан жоқ. Өздерінің өмірін сүріп, жаңа тіршілігін жасап жатыр. Осындай менде қазір өзім осылай видео түсіруді ұйғарып отырмын. Әрине, мүмкін сізде басқа қорқыныш бар шығар. Соны комментарияға жазыңыздар. Сол қорқынышты биогумус өңдеуде қандай қиындықтар туындауы мүмкін? Соны комментарияға жазыңыздар. Әлбетте біз не істейміз? Жаңа сол мәселенің шешімін табатын боламыз. Ендеше, видео ұнаған болса лайк басыңыздар. Комментарияға өз сұрақтарыңызды, жаңағыдай мәселенің түйінін, өзегін мәлімдейтін сұрақтар болатын болса, қойыңыздар. Каналға демеушілік білдіріп, подписка жасауларыңызды сұраймыз. Келесі видеода кездескенше сау саламатты болыңыздар.